Маған терапияға бір ханым келеді. Күшті, әдемі өзі. Бірақ мужик қой. Қанша терапияң? 200 000. Мә. Болды, мужик, конкретно мужик қой анау. Физически тело қыз ақшаңды қойып береді да. И оның проблемасы қандай айтайын ба? Оның проблемасы бүкіл жүкті арқалап алған. Бүкіл жүк. Арқасы ауырады, белі ауырады, позвоночник ауырады, например, иә. Шаршаған, хронический шаршау ана жерде. Бірақ мықты болуым керек деген. Вот осы қазақ қыздарын өлтіретін шығар. Мықты болу керек, күшті болу керек, жыламау керек, сынбау керек. Мен бір нәрсе жасасам ғана маңыздымын. Мен мықты болуым керек, мен сынбау керекпін деген сондай қыздар бар да. Үйін асырайды, жауапкершілік, бала, шаға, үй, қазан, табақ, анау, мынау бәрі оның мойнында. Даже дәптеріне дейін бала шағаның. Күйеуің не істейді? Ол әшейін өзінің машина алған, кредитін төлейді. Машинаны да алып берген ғой до того. Ертең осы семья үшін Алланың алдында сенің күйеуің жауап береді. Сен просто мұның өсуін кесіп тұрсың да. Получается, сен шешім шығардың ба, сен жауап бересің. Лучше өзіңмен жұмыс жаса. Мына иерархия бұзылып кетті да бүйтіп. Ол әйел, сен еркек болып қалдың просто. Сол иерархияны орнына қою керек. То есть жауапкершіліктің бәрін оған бересің. Условный махаббат, мені жақсы көрмейді, өзімді жалғыз сезінем, өзімді керексіз сезінем деген установкаларыңмен жұмыс жаса. Сонда барлығы реттеледі.